Жергілікті мәслихаттардың құрылғанына бұйыл 25 жыл. Ширек ғасыр бұрын жергілікті өкілетті органның жасақталуы мемлекеттік құрылымдағы өзгерістердің бастамасы еді. Бүгінгі таңда әр деңгейдегі мәслихаттар халықпен билік арасын жалғап, өңірдің дамуына бағытталған істерді келісе атқаруға арналған ашық алаңға айналды. Армысыздар, эфирде өкілді орган тынысынан ақпар беретін мәслихат хабары. Бұл еліміз тарихындағы маңызды оқиға жергілікті мәслихаттардың құрылғанына 25 жыл. Тарихқа шегініш жасар болсақ, 1994 жылдың наурыз айында Қазақстан Республикасының жоғарғы кеңесі қаулысының негізінде бүкіл халықтық сайлау өтіп, өкілетті органдардың бірінші шақырылымы сайланды. Депутат Мінбері Айдарының бүгінгі қонағы қоғам қайраткері, үшінші шақырылған облыстық мәслихат хатшысы Алмагүл Божанова. Өкілді органның тарихымен таныс тұлға, мәслихаттың пәрмені қоғамдағы рөлі туралы айтып берді. Алмагүл Божанқызы, осы жергілікті мәслихаттардың құрылғанына биыл 25 жыл. Ширек ғасыр уақыт шеңберінде мәслихаттар өкілді орган қалыптасу кезеңнен өтіп, бүгінде даму сатысында ел алдында халық қалаулылары абыроймен еңбек етіп келеді. Өзіңізде екінші-үшінші шақырылым облыстық мәслихатта беделді қызмет еттіңіз, осы саланың өсіп өркендеуіне ат салыстыңыз. Енді сол кезге қайта оралсақ, бұрынғы мәслихаттың жұмысы қалай өрбіді? Ең алғашқы сауалымызды осылай бастайық. Енді биыл 2019 жылы Қазақстан Республикасы жергілікті мәслихаттарының құрылғанына 25 жыл толды. Осыған байланысты қазір енді республикада, облыс орталығында шаралар өткізіліп жатыр. Бізде сол бұрынғы ардагер депутаттар өзіміздің өткен шақырылымдарғы істерімізге көз жүгіртіп, оны қазіргі заманның талаптарымен салыстырып, үлкен бір тебіреніс ойда жүрміз. Енді біз 99 жылы екінші шақырылған облыстық мәслихатқа 29 депутат және ол әртүрлі бірнеше кандидаттардан сайланып келді, ол жаңағы демократияның ендіріліп сондай кез болатын, сол бірнеше бір округтан бірнеше депутаттар ұсынылып, соның ортасынан 29 депутат сайланып келдік. Енді әр кезеңнің, әр заманның өз міндеті, өз жұмыстары бар. Сол біз келген кезіміз 99 жыл, бұл экономикалық, әлеуметтік барлық салаларда өтпелі кезеңнің қиыншылықтары, күрделі кезеңдері өтіп жатқан кез болатын. Өйткені сол бұрынғы байланыстар үзіліп, өндірістік қатынастар өзгеріп, біздің экономикалық байланысып отырған жерлерімізбенен қатынастарымыз үзіліп, оның үстіне жалақы, жәрдемақы, осылардың уақытылы төленбей өте бір қиыншылық кезде келдік та, сол біздің алдымызда біріншіден осы өтпелі кезеңнен облыс халқын аман есен алып шығу, сосын енді мәслихаттардың да ролін көтеру, облыстың экономикалық әлеуметтік дамуында халықтың тұрмыс жағдайын жақсартуда, сосын енді өзі сол кездерде жаңағы бір қалыптасқан облыстық мәслихат, оның депутаттары не атқара қояды дейсін, бір сондай қалыптасқан көзқарасты, оны да көзқарасты да өзгертіп, мәслихатты ол бір құрметті қалауларын жинайтын орган емес, ол нағыз жұмысшы, облыстың экономикалық әлеуметтік дамуына үлес қосатын үлкен орган, осындай бағыт алдық, осындай біздің алдымызда. Тіпті сол жергілікті мәслихаттардың, аудан қала мәслихаттардың материалдық техникалық базасында мысалы қалыпты депутаттар мәслихат аппараты жұмыс істеу үшін оның дұрыс ғимараты, орг техникасы, материалдық базасы болу керек. Осыған дейін біз бір деңгейге көтеріп алу керек болды. Осындай бір үлкен қиыншылық кедергісі көп кездерде бізге сол жұмысты бастауға тура келді. Жұмыссыздықты жою, сосын ауыл шаруашылығы өнімдерін
өндіру, қайта өңдеу осындай сосын енді өте актуалды болған облыста білім берудің жағдайы, оның ішінде балалар бақшасының жұмысы, мектеп алды дайындық, осындай басты-басты мәселелерді сол талқылап шешім қабылдап жүрдік. Өзіңіз Елорда төрінде өткен ауқымды шараға қатысып қайттыңыз. Мына мәслихаттардың 25 жылдығына арналған. Онда да үлкен келелі мәселелер қозғалды. Жалпы қазіргі таңда мәслихаттарға берілген құзыреттілікпен сіз таныссыз, хабардарсыз. Енді әрі қарай да осы өкілді органның қызметін жандандыра түсу үшін қандай жаңашылдықтарды енгізу қажет деп есептейсіз? Бүгінгі күннің, бүгінгі заманның талабы тіпті күрделі. Ол ең бірінші осы заманның жаңалығынан жаңа неше түрлі индустриалды инновациялық жобалар ендіріліп жатыр. Цифрландыру жағдайына көшіп жатыр. Енді осындай бір күрделі күнделікті бір күннен бір күн асып түсіп, өзі жаңалыққа үлгір алмай атқанда жағдай бар. Осындай кезде мәслихат аппаратының және мәслихаттың жергілікті мәслихаттардың облыстық қалалық аудандық мәслихаттардың депутаттарының да сапалық құрамы өте жоғары болу керек. Ең бірінші бір көңіл аударатын бұл жаңа сапалық құрам. Мәслихаттың аппаратында қызмет істейтіндердің де депутаттардың да ол үшін ол сапалық құрам қалай жақсарады? Ол үшін оқулар ұйымдастыру, семинарлар ұйымдастыру. Бізде енді ол бар, бірақ өзіміздің республиканың ішінде. А бұндай жағдайда мүмкіндік тауып шетелде де оқытып, мысалы әлемдік деңгейде өкілетті органдардың қандай жаңалықтары бар, осыларды ендіру керек. Бұл бір мәселе. Екінші, енді мына мәслихаттың жоспарлы түрде дайындалатын мәселелерін дайындаудың жаңа форматтарын енгізу керек. Енді біз әлде де сол бұрынғы немен келе жатырмыз. Ол жаңа форматтар, мысалы мониторинг жасау қаралып отырған мәселеге. Ондайға мына азаматтық қоғам, үкіметтік емес ұйымдарды көбірек қоғамдық ұйымдарды араластыру. Өйткені бұл шешім қабылдаудың және сол шешімді орындауға бұның үлкен ықпалы болады. Депутат, қай кезде де осы қай кезең болсын, елдің мүддесі үшін, елдің мүддесі жолында еңбек етіп аянбай тер төгу қажет. Қазіргі халық қалаулылары өзіңіздей аға буын өкілдерімен тәжірибе алмасып тұруға, кеңесіп тұруға уақыт таба ма? Шақырып, кездесу өткізіп, кейде біздің жаңағы тәжірибелерімізді сұрап, сондай ақылдасып отырады. Енді өйткені біздің арамызда 5 рет, мысалы, қазіргі облыстық мәслихатты басқарып отқан Қылышбай Бейсенов осы 6 шақырылымның 5 шақырылымында депутат болып отыр. Бірнеше депутаттар 4 реттен жаңағы шақырылымында, 4 шақырылымында қайта сайланып отыр. Сосын бірнеше состав 3 рет. Енді 5 рет, 3 рет, 4 рет қайта сайланып келу деген бұл көп сөзді қажет етпейді. Сол адамның сонша рет сайлаушылардың сенімін алуы, бұл ол адамның қаншалықты дәрежеде жұмыс істеген, соларды пайдалану керек, әлде де жаңағы тиімді пайдалану керек деп ойлаймын. Енді кезекте сұхбатымызды сабақта келе, сіздің осы мәслихаттардың 25 жылдығына арналған құттықтау лебізіңізді тыңдасақ дейміз. 6-шы шақырылған жергілікті мәслихаттардың депутаттарына арнап өзіңіздің бір-екі ауыз құттықтауыңызды айтып жіберсеңіз. Облыстық телекомпанияға бір жағынан рахметімді айта отырып, және осы мүмкіндікті пайдаланып, қазіргі 6-шы шақырылымда жұмыс жасап отырған жергілікті аудандық, қалалық, облыстық мәслихаттар депутаттарын Қазақстан Республикасы мәслихаттарының 25 жылдығымен құттықтаймын. Барлығына да үлкен табыс тілеймін. Өйткені дәл бүгінгі осы мәслихаттардың алдына қойылып отырған міндеттер қай кездегіден де күрделі. Сондықтан сол күрделі қазіргі қойылып отырған міндеттерге, талаптарға сай осы қазіргі шақырылған халық қалаулылары өздерінің барлық мүмкіндігін, күш-жігерін осы облыстың, сыр бойының экономикалық, әлеуметтік, рухани дамуына жұмсайды деген бізде сенім мол, соған тілек білдіремін. Алмагүл Божанқызы, осы пайымды пікір, келелі сұхбат құрғаныңыз үшін сізге алғыс білдіреміз. Рахмет.
Қала бюджеті 2019 жылдың басында 42 миллиард 874 миллион теңге болып бекітіліп, мәслихат сессияларында 5 рет өзгерістер енгізу барысында ұлттық қор, республикалық және жергілікті бюджеттен қосымша қаржы бөліну есебінен бүгінгі күнге 75 миллиард 290 миллион теңгені құрап отыр. Қалалық мәслихаттың кезектен тыс 51-ші сессиясында депутаттар қаржыны өзекті мәселелер шешуге бағыттады. Жыл соңында үнемделген қаржыны тиісті салаларға бағыттаудың маңызы зор. Билік пен өкілді орган бұл мақсатта бюджеттегі қаражаттың мақсатсыз жұмсалмауын қаперде ұстап, нақты шешім қабылдады. Сондай-ақ сессия барысында автобус паркын ұлғайту және сол жағалаудағы тұрғын үй құрылысын ары қарай жалғастыруға тиісті қаражат бөлінетіндігі туралы айтылды. Күн тәртібіне ұсынылған мәселелердің алғашқысы 2019-2021 жылдарға арналған қалалық бюджетке өзгерістер енгізу. Қаланың бас қаржыгері бюджеттегі әрбір тиынның қайыске бағытталғанын, нендей өзгерістер мен толықтырулар болғанын кеңінен түсіндірді. 8 миллион 680 ол жаңағы мына кеше біз тұрмыс төмен отбасыларына жолға жүруге жаңағы қаржы бөлгенбіз, соған қосымша 8 миллион 680 мың теңге. 581 миллион 687 мың теңге олына аз қамтылған көп балалы отбасыларына коммуналдық тұрғын үй сатып алуға. Сәуір айында бізде 1 миллиард 713 миллион 913 мың теңгесі бөлінген. Осыған қосымша 581, 687, 226 пәтер сатып алып беруге. Сонымен қатар атаулы әлеуметтік көмекке келетін болсақ, республикалық бюджеттен 316 миллион 338 мың теңге қаржы бөлінуде. Сырдария сол жағалауындағы үйлерді салуға 46-шы үйді 40-шы қоса қаржыландыруға 47-ші үйлерге қаржы бөлініп отыр. Сонымен қатар мына инфрақұрылымға қаржы бөлінуде және автобус паркіне автобус сатып алуға 209 миллион теңге бөлінуде. Тиісінше депутаттар балалардың жол қауіпсіздігіне ерекше алаңдайтынын жеткізді. Әсіресе орталыққа орнатылған жол белгілерін шет аймақтарға да жеткізу қажеттігін көтерді. Қазір енді осы жол қауіпсіздігі мәселесі мен шаң мәселесі көбірек алаңдатып отыр. Мысалы Бәйтерек сияқты бізде жақында пайдалануға берілген жаңадан салынған аудандар бар ғой. Сол жақтарда мысалы көшедегі жарық мәселесі, балалардың мектептен қайтқаннан кейін қараңғы, жаңағы келе жатқанда машинаменен жол қауіпсіздігі мәселесін олардың айтып отырғаны, мысалы машина келе жатқан оқушыны байқамай қалуы мүмкін, оқушылар машинаны байқамай қалады деген сияқты. Сондықтан осы мәселеге алдағы бюджетте назар аударса деген ұсыныс бар. Қаланың ортасына әдемі жақсы жаңа жарықтандырып тұрған, свет болып жанып тұрған пешеходный переход орнатылды, әдемі керек. Дәл сондай пешеходный переходтар Шанхайдың кейде орнатылды. Ол жаққа да қарау керек болды. Ол тек жаңағы менің ойымша тек мына жаққа да қарап, ол жерде тиісті бөлімдер бар. Жол жаңағы автомобиль жолдары ма, жаңағы ЖКХ ма, соны оларда көңіл бөлу керек. Әйтпесе былай қарап отырсақ, енді опять же бір ой келеді, мына Шанхайдікке бір достаточный стоимостьте қараймыз. Олай жасамау керек менің ойымша. Барлық жерде қаланың бәрі барлық жерде бірдей деңгейде болу керек. Мұнан соң қала әкімдігінің дербес құрамы келісілді, ал осыған дейін ауылдық елді мекендерде тұратын бюджеттік мекемелерде жұмыс істейтін білім, денсаулық, спорт, әлеуметтік сала қызметкерлері бір отбасында болса, олардың біреуіне ғана әлеуметтік қолдау көрсетілетін. Яғни бюджет қаржысы есебінен коммуналдық көрсетілетін қызметтерге ақы төлеу немесе отын сатып алу үшін. Енді шешімге өзгеріс енгізіліп, бұл қаржы отбасындағы қос қызметкерге бірдей берілмек. Сессиядағы соңғы мәселе қаладағы бар деңгейдегі сайлау комиссияларын сайлау болды. Мәслихаттың бұл шешімдегі өзгерістер заңға сәйкес жүзеге асырылмақ. Сессияны қорытындылаған қала әкімі барлық сала өкілдеріне бюджет қаржысын тиімді жұмсауды тапсырды. Бюджетіміз қазір 76 миллиард 700 миллион теңге, 77 миллиардқа жетіп жатыр ғой. Өздеріңіз білесіздер, осыдан 5-6 жыл бұрын біздің бюджетіміз 28 миллиард теңге, қазір енді 2,5 есеге дейін өсіп жатыр. Бұл енді қаржының артында қыруар жұмыс істеп тұрғаны белгілі. Жиын соңында қала әкімі Нұрлыбек Нәлібаев көпшілікті тәуелсіздік мерекесімен құттықтап, бірлесе еңбек етуге шақырды. Ауылдық округ әкімдері қалалық мәслихат депутаттарының дауыс беруі нәтижесінде тағайындалады. Бұл жолы халық қалаулылары Қызылжарма ауылдық округіне жаңа әкім сайлады. Осыған дейін қалалық мәслихат депутаттары кандидаттар ұсынған бағдарламалармен танысқан болатын. Таңдаушылар ауыл әкімін дауыс беру арқылы анықтады.
Сайлауға таңдаушылардың 3-тен 2-сінен астамы қатысты. Қалалық сайлау комиссиясы сайлаудың өз деңгейінде өтуіне барлық мүмкіндіктерді қарастырған. Байқаушылар сайлау процесін назарда ұстады. Ауылдық округ әкімін сайлау қорытындысымен үміткер Сейілов Медет Есәулетұлы басым дауысқа ие болып кандидатурасы қолдау тапты. Қорытындысы бойынша Қызылорда қаласы Қызылжарма ауылдық округін әкімін сайлау жөнінде дауыс беру нәтижелері туралы Сәдуақас Нұрсұлтан Шәкизадаұлына 2 адам дауыс берді, 13.7%, және Сейілов Медет Есдәулетұлына 10 адам дауыс берді, ол 83.3%. Сейілов Медет Қызылжарма ауылдық округінің әкімі болып сайланды. Жаңа әкімді шахар басшысы ауылдық округ тұрғындарына таныстырды. Медет Есдәулетұлы 1982 жылдың 7 қарашасында Жаңақорған ауданында дүниеге келген. Жоғары білімді. 2003 жылы Қазақ гуманитарлық заң университетін заңтану мамандығы бойынша бітірген. 2013 жылы Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ түрік университетінде мемлекеттік және жергілікті басқару мамандығы бойынша білім алған. Еңбек жолын 2003 жылы БСК астық жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде заңгер ретінде бастаған. Әр жылдары ішкі істер және халыққа қызмет көрсету салаларында еңбек етсе, 2019 жылдың қаңтар айынан бастап қалалық ауыл шаруашылығы және ветеринария бөлімінің басшысы қызметін абыроймен атқарып келді. Ширек ғасыр шеңберінде мәслихаттар ел даму жолындағы өлшеусіз еңбегімен еленіп, қоғам алдындағы абырой беделін орнықтырып үлгерді. Халық қалаулылары Бұқараның тілеуін, талап арызын, өтінішін ашық білдіріп, оны іске асыру үшін Қазақстан Республикасы заңнамасына сәйкес қажетті іс-шараларды айқындап, жүзеге асырылуын бақылайды. Ендеше халықтың депутатқа, депутаттың мәселені шешуге деген ынта-ықыласы зор болсын. Келесі мәслихатта жүздескенше.